Қазақстан әлемді күрделі экономикалық саяси ахуалға қарамастан, сыртқы саясатын ұқыпты әрі тиянақты жүргізіп келеді. Мемлекет басшысының Егемен Қазақстан газетіне берген сұхбатына қатысты пікір білдірген америкалық сарапшы Уайлдер Санчес осылай дейді. Kazakhstan is well known for its multi-vector foreign policy. Kazakhstan өзінің көп векторлы сыртқы саясатымен белгілі. Президент Токаевтың сұхбатынан бұл ұстанымының эволюциясын аңғардым. Мұны көп векторлы сыртқы саясат 2.0 деп атасақ болады. Қазақстан қазіргі қиын геосаяси сын-қатерлерді сауатты еңсеріп қана қоймай, оны мүмкіндік ретінде пайдаланып келеді. Ресей және Қытаймен байланыстарын сақтай отырып, АқШ, Еуропа секілді батыс елдерімен сауда саттықты тереңдетіп жатыр. Оған Транскаспий дәлізінің қарқынды дамып жатқаны дәлел.